Қарағандылық аналар Қазақстан халқына қорына тіркеле алмай жүр. Балаларының дертіне ем іздеген 50-ден аса ана қаржылай қолдауға мұқтаж. Алайда үміт отын жаққан қорға өтінім беру мүмкін болмай тұр. Неліктен? Өңірдегі әріптесім Айман Сағатай анықтап көрді. Тоғыз жасар Амырланың мұйына зақым келген, оның емі елімізде жоқ. Анасы үш айда бір рет Өзбекстанға барып емдетеді. Алайда қаражаттың жоқтығы келесі емді алуға қол байлау болуда. Әр баруы миллион теңгеден асады. Қолдау ретінде Қазақстан халқына қорына жүгінбек болған, бірақ тіркеу мүмкін емес көрінеді. Осындай болып шығады, оставить заявку деймін, менде ешқандай результат болмайды, уже мен мені осылайынан шыға береді. Біз сияқты аналарға көмектеспесе, жалғыз басты, мынандай бала асырап отырған аналарға егер көмектеспейтін болатын болса, ондай қорды ашып несі бар? Мұндай кедергінің барын шаңырақ көпбалалы отбасыларды қорғау орталығы да растайды. Ұйым қызметкерлерінің сөзінше Қарағандыда мүгедек бала асырап отырған 50-ден астам отбасы бар, бірақ оның ешбірін қорға тіркей алмапты. Не ол кісілердің өздерін кіргізе алмай отырмыз, не өзімізде тіркеле алмай отырмыз. Екі жақтан да мүмкіндік болмай тұр. Тіркеле алмаймыз. Ең басында бәрі жақсы нелерін бәрін, данныйларын бәрін енгізгеннен кейін, ең аяғына келгенде договор не басқан кезде сайтқа тіркелу несін тетігін басқан кезде автоматты түрде шығарып тастайды. Ал қор өкілдерінің сөзінше өзге ұйымдардан өтінім қабылдау уақытша тоқтатылған. Бірақ жеке тұлғалардың тіркеуінде еш кедергі жоқ дейді. Сәл шыдамдылық танытып, сайттың ең астындағы тетікті табу керек. Сол жерде атамекенім кезіп порталына өту деген тетік бар. Сол жерде сол тетікті басу арқылы порталға өтіп, өзінің жеке тұлғалық ақпараттарын растап, өтінім қалдыруға мүмкіндік болады. Ал мынау басып отырған тетік енді өкінішке қарай ол қайтадан сол ақпаратты қайта игеруге, тексеруге арналған тетік. Қор өкілдерінің сөзінше сайт әлі де жаңаруда. Осыған байланысты қазақстандықтардың арасында жеке тұлғаның өтінім мәртебесін біле алмай отырғандардың да шағымдары көп. Тағы бір ескерерлігі енді бір реттік әзіміз хабарлама шығарамсыз. Тек электрондық цифрлық қолтаңба арқылы ғана сайтқа кіруге болады. Айман Сағатай, Дмитрий Обарак, Атамекен бизнес арнасы, Қарағандыдан.